Бәрін қорыған. Керемет. Шымқала, Шымкент деген, Шымқала деген сөз, жасыл қала, кент деген қала өзі. Және тарихы тереңде жатқан қала. Бірақ сол тарихы қанша тереңде болғанмен, әлі өзінің жасылдығын, жасыл келбетін жоғалтпаған қала. Мен сол мынау сүйікті қаламыз өзінің келбетін, кескінін, мазмұнын жоғалтпағанын қалар едім. Ұлттық мазмұнын, жалпы мына өркениетке ілесудегі мазмұнын жоғалтпағанын қалар едім. Жақсылық болсын. Мен бұл қаланы кішкентай шағын кезінен білем. Қазір соншалықты өсіп кеткенін көріп, Құдайға шүкір, біз уақыттан қалыспай келе жатыр екенбіз деймін. Сондықтан жақсылық болсын, осы қаланың азаматтары аман болсын, осы қаланы көркейтуге ат салысып жүрген ат үстіндегі жігіттер аман болып, еліне, жеріне жан ауырсын, жақсылық тілеймін. Апа, биыл ауылда қар қалың ба, тазарып бір қайтатын барғанымда, жалғанында ұғындым бұл тірліктің, бұл тірліктің ұғындым арманында. Сырдария, ен тоғай қырқаларда алған шығар оранып ұлпа қарға, сыр соларға ашайын ақтарылып жатқан шығар елеңдеп бір хабарға. Апа, әлі-ақ барамын, уайымдама, жатсын күтіп алаңсыз сайын дала, бойым бала, баяғы бетегедей, салмақ тартқан сынаптай ойым ғана. Апа, әлі-ақ барамын, уайымдама деген. Жақсы, керемет, рахмет. Бізде қонақта болған Қазақ газеттері серіктестігіне қарасты Ақиқат журналының бас редакторы, ақын, Мұқағали Мақатаев атындағы сыйлықтың лауреаты Аманхан Әлім ағамыз және Үркер жастар журналының бас редакторының орынбасары, ақын Жарас Сәрсек ағамыз. Осындай уақыттарыңызды осындай сапармен келіп, бізге де уақыт бөлгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Осы Отырар телеарнасының жанынан шығатын Оңтүстік Рабат газетінің жаңа нөмірін сіздерге сыйлауға рұқсат етіңіздер. Рахмет үлкен. Құрметті көрермендер, құрметті жастар, Үркер, Ақиқат журналдарына да жазылуды ұмытпағайсыздар, өйткені әрбір басылым бұл ұлттың жаңағы ұлт болып қалыптасуымыздың, одан әрі қарай осы ұлттылығымызды сақтау үшін жазылып шығарылатын дүниелер, соны ұмытпағайсыздар деп мен сіздермен қоштасамын, ағалар. Рахмет. Сапарларыңыз оңды болсын, ары қарай мынау студенттермен кездесуге бара жатыр екенсіздер, сәтті болсын деп сіздермен қоштасамын.